Иә, ауыл тұрғындары әкімге назалы болса, қостанайлық тұрғындар жергілікті депутаттарға ренжулі. Тарқатайық. Қостанайда Дінмұхамед Қонаев пен Ілияс Омаровқа көше атауын беру туралы ұсынысты қалалық мәслихат қабылдамай тастаған. Оларға бұл құжат қалалық аномастика комиссиясына түскен болатын. Қазақтың қос бірдей мемлекет қайраткеріне депутаттар көше атауын неге қимады? Дәуренбек Әбдібек жауап іздеді. Павших Барцов, аномастикалық комиссия Дінмұхамед Қонаевтың есімін еленуі тиісті деп санайтын көше қазір осылай аталады. Тағы бір көшені Ілияс Омаровтың есімімен алмастыру керек еді. Бұл ұсынысты ынталты өтінген соң қалалық аномастика комиссиясы тамыз айының басында мәслихатқа жолдаған. Мемлекеттік емес мекемелер бізге арыз жазды. Арызға олар бірнеше құжаттарды тіркеді. Соның ішінде сол көшелердің азаматтардың қолдары бар. Фамилия Қонаева тоже, конечно, необходима в городе. Әрине, Қонаевтың атында қалада бір көше болуы керек. Ол Қазақстанға ерен еңбек сіңірген адам. Сондықтан қандай да зор құрметке лайық. Алайда мәслихат депутаттары ұсынысты талқыламастан құжатты күн тәртібіне енгізбей тастапты. Бұған бірінші себеп әділет министрлігінің көше аттарын өзгертуге мораторий жариялауы. Екінші мәселе қаржыға тіреледі. Әр тұрғындар документтерін айырбастау керек. Паспорттарын, удостоверениеларын, домовой книгаларын, одан көп документтерін, почти бүкіл удостоверяющий документтерін ауыстыру керек. Ол ақша. Яғни халқы халықтың қамына қарайлайды. Қазақтың марғасқалары көше атын еленіп жатса, оған жеке басы қарсы емес екен. Мен Қонаевтың қарсы шығып атқан жоқпын. Ілияс Омаровқа қарсы шығып атқан жоқ. Ол, конечно, ондай адамдарға беру керек. Хатшының айтуынша, жыл соңына дейін аномастика туралы жаңа заң күшіне енеді. Сол кезде қостұлғаға аттарына лайықты көшелер берілуі тиіс. Онда бұл соңғы 5 жылда Қостанай қаласы бойынша Қазақтың белгілі тұлғаларына берілген 4-ші көше болмақ. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.